Еліміздің ұлттық статистика бюросының деректер бойынша 2021 жылдың 3-ші 90-ында қазақстандықтардың жан басына шаққандағы орташа шығына 206 419 теңгені құрады. Бұл ретте азық түлік өнімдеріне шығындар 52,8% немесе 109 010 теңге. Яғни қазақстандықтар барлық жұмсалатын қаражаттың жартысына жуығын тамаққа жұмсайды екен. Бұл әлеуметтік шиеленіс пен кедейлік факторларының бірі дейді экономистер. Дамыған елдерде азық түлікке жұмсалатын шығындар жалпы шығындардың 10%-на тең екен. Республика халқының орташа еңбекақысы 200 000 теңгеден асады деп ресми түрде айтқанымызбен шын мәнінде олай емес. Бала шағалы отбасыларға тіптен қиын. Олар бәрін үнемдегеннің өзінде тапқан таянғандары келесі айға әзер жетеді. Сондықтан жүйелі өзгеріс қажет деп отыр сала мамандары. Это повышение прожиточного минимума. Ең төменгі күнкөріс деңгейімен азық-түлік себетін қайта қарап жаңадан есептеуіміз қажет. Содан кейін үкімет ең төменгі жалақында көлемін қайта қарауы тиіс. Оған қоса экономиканың тиімділігін арттыруға баса назар аударған жөн. Бизнес иелерін қолдасақ ұтылмаймыз. Бағаны тұрақтандыру үшін өндіріс орындарының өнімділігін арттыру керек болады. Сондай-ақ ауыл шаруашылық саласын дамытудың басымды бағыттарын қайта қарауымыз тиіс деп санаймын.